Ассалому алейкум, құрметті көрермен, эфирде бас тақырып, жаным жүргізуші Ербол Мұхамеджан. Сонымен бүгін Астанада Агроинвест форум 2017 аграрлық өнеркәсіптік инвестициялық форумы өтіп жатыр. Енді бұл шара 3 күн өтеді деген бізде нақты ақпарат бар. Бүгін таңнан бері Атамекен Бизнес Channel тікелей эфирде көрсетті, яғни сол жерде болып жатқан бүкіл шараларды. Оған қателеспесем, Қазақстаннан, Қытайдан, Ираннан, Біріккен Араб Әмірлігі, Венгриядан, Польшадан, Ресейден, Испаниядан, Түркиядан және басқа елдерден 100-ден астам қатысушыны жинаған екен. Енді өте маңызды форум, неге десеңіз, ауыл шаруашылығының дәл осындай кең көлемде инвест форум өткізіп, және дәл осындай кең көлемде халықаралық шаралар өткізу, бұл өте қуантарлық жағдай. Себебі Қазақстанның екінші мұнайы ауыл шаруашылығы болады деген ниет бар барлығымызда. Енді бүгін бізде студияда қонақта дәл сол форумды ұйымдастырушылардың бірі Қазагро ұлттық басқарушы холдинг акционерлік қоғам басқарма төрағасының орынбасары Атамқұлова Гүлназ ханым және кәсіпкер Амангелді шаруа қожалығы, яғни агроөнеркәсіптік корпорациясының негізін қалаушы деуге болады Нұрлан Құралов мырза. Сонымен қатар жылқы шаруашылығы бойынша эксперт сарапшы Сыдықов Дәурен мырза, яғни өнімді жылқы тұқымының республикалық палатасының президенті. Дұрыс па? Барлығыңыз дұрыс айтып отырсыз. Енді біз бірінші кезекте мынадан бастасақ, Гүлназ ханым, мысалы шынын айту керек, Қазагро холдингі құрылған кезде ең басты мақсат, холдинг құрылған кезде бұл ауыл шаруашылық, мына біздің мемлекеттік бюджетті қазір енді ашығын айтыңыздаршы, мемлекеттік бюджетті өте аз құрап отыр ғой ауыл шаруашылығы, негізгі құрап отырған ол мұнай. Сол мақсатта президент құрған болатын. Мысалға осы мақсатта негізгі бюджеттің және экономиканың драйверін айналу үшін Қазагро ұлттық холдингін құрды. Дұрыс па? Және біздің басым көпшілігі ауылда тұратын болғандықтан, және сол ауылда жұмыс істейтін болғандықтан ауыл шаруашылығында, соларды қолдауға. Дұрыс емес па? Енді қандай жұмыс жасап жатырсыздар? Қандай результатқа жеттіңіздер? Результат болғанда, қазіргі таңда осы 53 мыңнан астам адам біздің қарыз алушыларымыз. Бәрі ауыл тұрғындары. Соның ішінде қарыздың ұзақ мерзімді беру үлесі ол 98% құрайды. Оның бәрі кәдімгідей жетімділікке байланысты, қолды ұзартуға, фермерлердің әр категорияға байланысты. Өйткені холдингтің құрамына жеті еншілес компания кіреді. Әрқайсысы өзінің целевой сегментіне арналған кредиттік продуктыларды көрсетеді. Қол жетімді поддержкалы жасауға үлесін қосады. Со жағынан айтып кетсек, қазіргі таңда кредиттік портфеліміз, несе портфеліміз, холдингтің несе портфелі 1 миллиардтан астамы құрайды. Ол, абырақ жаңа дұрыс айтып еттіңіз, жалғыз республикалық бюджетке қарамай, 5 жылдың шамасында холдинг еншілес компаниялармен бірге 375 миллиард теңге инвестиция тартқан шетелден. Оның бәрі әрине осы ауыл шаруашылығын дамытуға фермерлерге берілген несие. Енді түсінікті, енді тағы бір келесі сұрақ. Бұл мысалға форумның негізгі мақсаты, мысалы бүгінгі өткізіп жатқан форумның негізгі мақсаты, мысалы біздің жерде жазды, инвесторлар бір қатар меморандумға қол қойды деп. Яғни инвестициялық капитал тарту, яғни осы ауыл шаруашылығына инвестициялық капитал тарту. Шынын айту керек, қаншалықты инвесторлар қызығады біздің ауыл шаруашылығына инвестиция құюға? Енді ашығын айту керек, көбінесе біздің ауыл шаруашылығына қызығып отырған, әсіресе мына егін шаруашылығына, бұл қытайлықтар мысалға. Соқтан қазір айтсаңыз осы туралы. Жалғыз Қытай негізгі мысалға. Оған солармен қатар осы ислам мемлекеттері, Біріккен Араб Әмірлігі мысалы, оланау жымық, зығық, тағы да басқа, дәнді дақылдар. Қазір олар жалғыз дәнді дақылдар емес, жаңағы ет, мал шаруашылығына назар аударып жатыр. Қаншалықты олар қызығады мысалы, қаншалықты қалай деген болады, ауыл шаруашылығына қандай жолдармен тартып жатырсыздар бұл айтқан кезде? Өте қиын да, себебі біздің ауыл шаруашылығына инвестиция тарту деген өте қиын.
Себебі инвесторлардың көбісі мынаны қатты ойлап қалғанда, яғни тез пайда түсуді ғана ойлайды ғой көбінесе. Дұрыс па? Яғни ұзақ мерзімді инвестиция құю деген бұл біраз проблемалық мәселелер. Әрине, ол ең біріншіден мемлекет тарапынан қандай қолдау көрсететінін біледі. Қандай субсидия жөнінде, қандай жаңа инфрақұрылым жағынан көмек болады екен. Ең бірінші сондай жағынан қарайды. Екіншіден осы қазақстандық фермерлердің тарапынан әрине ашық жөнінде қаржы таза жүргізу, жаңа прозрачность деп отырмыз, соның бәріне үлкен сондай түсінікті. Енді мысалға Дәурен мырза, мысалға бұл жерде мына инвесторлардың ауыл шаруашылығына сәл қызығушылығы кемдігі, біздің енді мысалға Европаның климаты мен біздің Қазақстанның климатын екеуін салыстыруға ешқашанда болмайды. Біздің рискованного земледелие дейді. Соны айтып отырмын ғой, мен сол қаншалықты оларды тарта аламыз. Кеше бүгін ғана мен жаңағы Всемирный банктің осындағы несімен кездесіп, сондай бір келісімшарт жасастық. Сол кезде ол кісілер айтты, мен айтамын, сендер Европаға қорқпай инвестиция сала бересіңдер. Бізге де енді біздің бауымыз бар, жүзіміз бар, 500 гектар, енді біздің обороттарымыз да мықты, давай бірге істейік десек айтады. Не дейді? Олар сендерді мына табиғатқа көп байланысысыңдар, біз сәл жаңағыдай сақтанамыз дейді. Қалай табиғатқа көп байланысысыздар? Мысалы сіз қазір жаңа технологияларды қолданып жатырсыз. Иә, мен де айтып отырмын, менде Еуропадағы технологиялар бізде, Қазақстанда да бар. Мысалы жаңа өзіңіз айтқандай тамшылатып суғару деген әдіс бізде уже. Эфирдің басында біз енді көрерменге айта кетейік, тамшылатып суғаруды айтқан болатынбыз. Оны да қазір айтамыз. Израильді Құда қаласа біз оны басып озбасақ та бізде соған жетіп қалдық қазір. Не дейді сонда? Не сонда принцип келгісі келмей тұрған? Жоқ, келгісі келіп тұр, бірақ енді басқа елдерге қарағанда біздің мына табиғи жаңағы ауырайымызға қиыншылықтар бар. Мысалға өте қысы, яғни маусымдық қиыншылықтарды айтып отырған қиыншылықтар. Ал мен оған айтып жатырмын, бізде де мысалға жаңа технологиялар, мысалға біз енді жаңа бау өсірумен айналысамыз ғой, сонда біздің қазір ең үлкен приоритетный направление мына черешня дейді, қазір бәрі шетелден келеді. Соны жасайық десем, ол айтады, сен су құрып кетсе қайтеміз дейді. Мен айтамын, су құратын болса онда пленкамен жауып қояды. Кішкентай ғана ақша көп кетеді, бірақ зато бізде оның бағасы қымбат, және де ерте шығады деп. Сонымен ол кісілерді енді былай көзін жеткізіп бір келісімшартқа тұрып, сондай тірліктерді істеуіміз керек. Ол шетелдің жаңағы нелері дәлелдеп, өзіміздің жаңағы қолымыздан жұмыс келетінін білдіріп, істеймін деген адамдарға инвесторлар келіп жатыр, істеп жатырмыз. Онда ешқандай проблема жоқ. Инвестор келмей жатыр деп айтуға болмайды. Түсінікті. Дәурен мырза, мысалға енді мен сізден сұрағым келіп отыр. Мысалы бізде мына мен ұлттық кәсіпкерлер палатасының бір азаматтарынан естідім де, Қазақстанға дейді, қателеспесем Ербол Есенев мырза ғой деймін, Қазақстанға негізгі айналысу керек мына осы ауыл шаруашылығы бойынша. Бізге айналысу керек ол осы жылқы және қой дейді да. Себебі ірі қараның оның өзіндік құны шынын айту керек қазіргі сатылыммен тіпті бірдей деуге болады. Қазіргі ет сатылымдағы құны мен нарықтағы құны мен өзіндік құны бірдей. Ал жылқыны бағу да оңай, қойды бағу да оңай. Яғни сіз қазір жылқы шаруашылығы бойынша экспертсіз. Мысалға Моңғолияны білесіз, иә? Моңғолия бізден бәленбай есе озып кетті. Мысалға оларда 80 миллионға жетті жалпы мал шаруашылығы. Жылқының өзі қателеспесем 35 миллион ғой деймін. Халқының саны 3 миллион. Бізде 18 миллионға 18 миллион жылқы жетпейді тіпті мысалға. Енді пікіріңізді білгім келеді. Қаншалықты мысалға біздің Қазақстанның халқы жылқымен айналысуға бейім, және қазагро қаншалықты оған көмектесіп жатыр? Енді білеміз біз құлан программасы бар екен, құлан бағдарламасы бар екен. Енді ең басынан мынау бүгінгі инвест форумнан бастап әңгімені айтайын мен. Инвест форумда біз ID Capital деген международный инвестиционный компанияның мүшелерімен кездесіп біраз сөйлестік. Олардың бірінші требованиесі международный инвесторлардың прозрачность бизнеса. Бизнес прозрачный болу керек. И аудитный проверка систематически өтіп отыру керек. Сол бірінші условиясы, мысалға да. Бірінші условиясы. Сол культура бизнеса бізде болса, көтерілсе, инвесторлар кіреді. Мысалға біраз бағана әңгімелестік, что бізде мысалға жылқы бұл экстенсивный метод животноводства. Ол табиғи неге көп байланысты біздікі. Интенсивный, экстенсивный. Олар айтады, все-таки рискованный бизнес, экстенсивный. Жұт болады, құрғақшылық болады, жылқы қырылады деген сияқты.
Ну, оған біз, бізде технологиямыз бар, именно интенсивный животноводствоның технологиялары бар. Мен өзім бір жағынан кандидат науқ мұғалым. Yeah, білем. Yeah. Сондықтан бізде ол разработкалары бар. Сон айттық. Сонымен олар енді отыра салып меморандумды бізбен подписать еткен жоқ. Бірақ ертен бір сүгіні осы вопросты бәрін көтеріп, офистарына барып, біз біраз неге ақылдасатын болдық ол кісілермен. Мен соны әтейі оны айтып отырғаным, бүгінгі инвестфорум көп жерге, көп нәрсеге көз ашты. Мысалға. Бұл бірінші инвестфорум ғой, қателеспесем, ұйымдастырып отырған. Екінші инвестфорум ба. Жақсы, енді түсінікті. Мысалға, біз енді түсінікті, инвестиция тартуды түсіндік. Енді экспортқа шығару мәселесін қарайықшы, маған бұл да өте қызық шара. Қателеспесем, осы Фейсбукта, мысалы, Мақсұт Бақтыбаев, осы ауыл шаруашылығы бойынша эксперт, кезінде министрлікте жұмыс жасаған азамат, қазір өзінің жеке шаруашылығы бар, мысалы, сол азамат бір сыни пікірді айтты, оқыған шығарсыздар барлықтарыңыз, қателеспесем. Мысалы, Нұрлан Мырза, оқыңыз ғой, пікіріңіз қалай, айтасыз ба? Яғни, мына экспортқа шығару кезінде белгілі бір тұрғыда неге ол жерде деген сияқты продкорпорация туралы айтты ғой деймін. Енді, Ерболат, мына өзің білесің, біздің ауыл шаруашылығын. Мысалы, сізде тауарыңызды экспортқа шығару керек деп өз басым есептеймін, өйткені Қазақстанның нарығы тар. Ауыл шаруашылығының өнімдерін өндіруге өте жаңағы мүмкіншілігіміз өте мол. Мысалға бидайдан да қазір мен әлемдегі экспорт бойынша 5-ші орында тұрамыз. 7-8 миллион тонна. Біз оны қаласақ та қаламасақ та оны шетке шығаруымыз керек. Себебі қаншама мысалға енді қазір енді астықты сәл қысқартып орнына басқа бобовый, масличный культураларды егу керек деп оны қолға алып жатыр, бірақ ол бір күнде болатын нәрсе емес. Сондықтан біз ол 7-8 миллион тоннаны біз әлбетте шығаруымыз керек. Жаңағы мысалға етімізді де, мысалға біз ол жылқының бәрін өсіріп алып ертең оны сатпасақ, оның бәрін не қыламыз? Мысалға бізде бау-бақша, жүзім, қазір мысалға алманың өзі, мысалға базарларға барып қарасаңыздар, Алматы мен өзіміздің Шымкент, Жамбылдың алмаларының бәрі өзі базар толтырып тұрсады қазір. Сондықтан енді мына экспортқа шығару мәселесін бұл енді жаңағы үкімет қолдамаса, ол шаруалардың болмаса бұл үлкен агрохолдингтердің өздері бұлай шығу менің ойымша қиын болады. Сондықтан ол екі варианты да бар бұл жерде. Өзі шыға алатын адамдар өздері шығып, өздері әрекетін жасап жатыр. А бірақ мына жерде мысалы экспорт гарант деген не бар, компания бар. Сондай қазір енді жаңадан құрылып жатқан мына продкорпорацияның құрамында экспортны жаңағы экспортқа шығаратын компания, ол да өзінің жұмысы ол бекерден бекер жасалып жатқан жоқ. Бұл шаруаларға тәуелді көмегі болмаса, оның ешқандай зияны жоқ деп. Түсінікті, түсінікті. Енді Гүлназ ханым, мысалға біз білеміз, кезінде қазагро қаржы осыдан 7-8 жыл бұрын өте бір жақсы жобаларды бастаған, соның бірі, мысалы жаңа эфирдің басында да айттық, тамшылатып суғару мәселесі бойынша. Енді мысалы, өзіңіз білесіз, сол тамшылатып суғару бойынша бізде жұмыс жақсы жүрмей қалды. Бірақ өте жақсы проект. Мысалы, жақында Нұржан Бауыржанұлы осы жаңа инвестфорумда модератор болған азамат. Біздің кәсіпкерлік палатаның орынбасары. Мысалы, сол азамат Израильге барғанда қарадым дейді. Олар тамшылатып суғару өте дұрыс пайдаланады екен және технологиясын жақсы меңгерген екен. Соның нәтижесінде тамшылатып суғару нәтижесінде құрғақ далада былай айтқан кезде керемет бізден де көп өнімдер алып отыр дейді да. Енді яғни біз сол бізде менің ойымша проблема алдында осыдан біраз уақыт бұрын марқұм есеп комитетінің бұрынғы төрағасы Қозыгөрпеш Мырза, Жаңбірш Мырза бір мәселені айтқан болатын. Яғни біз алған техниканы және сол техниканы дұрыс пайдаланбадық және соны қайтан қайтарып алды, мысалы немесе тұрып қалды 2 жыл деген сияқты. Проблема бұл жерде біздің сауаттандыруды жүргізбегеніміз сияқты. Яғни ол технологияны қайлай пайдалану керек және тамшылатып суғару деген тек қана тамшылатып суғару лақтыра беру емес, әр қайсының тамырына дейін жеткізу, сол кезде оның әр уақытта қанша суды беру мөлшері. Себебі бізде бірден лақ еткізіп суды төккізе салмау. Әрине, сіздің көтеріп жатқан сұрағыңыз өте орынды, бірақ осы су тамшылатып жүйесін тарапынан қаржыландыру жөнінде дұрыс жүрмеген айтуға мен келісе алмаймын, өйткені мен қаржыландыру туралы айтып отырған жоқпын. Жоқ, осы игеру және сол технологиясын дұрыс пайдалану, меңгеру. Әрине, бірінші жылдары сондай проблемалар болған, бірақ кейін осы әр жобаның ішінде қарастырып жатқан біздің енді тарапымызда қарастырғанда, әрине, сол талап қойғанбыз, бұл технологияға аяғына дейін сопровождение болу керек, агросопровождение. Дұрыс. Соны тек қана осы
осыған сәйкес арғыратай қаржыландыратырмыз. Соған байланысты қазір Атырауда да, Алматы облысында, Шымкент облысында, оңтүстік Қазақстанда, Жамбыл облысында, оның бәрі қазір дұрыс игеріп атыруға деп айтуға болады. Мүмкін ол енді қазір жарық бәрін ашық оңдар көрсетіріп атқан жоқ шығар, а бірақ жақсы жүріп атыр. Ерболат, осы жерде бір мен айтып кететін, қоса кететін Гүлназ ханымға мысалға. Біздің енді 500 гектар қазір бау-бақшамыз бар, барлығы тамшылап суғару әдісімен суғарылады. Біз бау-бақшаны бастаған кезде, мысалы 10 гектарды, бізде ондай тамшылап суғару болмаған кезде, со жерде 10 адам жүріп суғаратын еді. Ал қазір, мысалы, 500 гектар жерді, ары кетсе бір 20 адам суғарады. Сондықтан оның технологияның бұл өте озық екендігін бәріміз күмәніміз жоқ, соны қазір істеп те жатырмыз. А бірақ неге ол Израильді қатты дамыған десеңіз, о жерде өмір соны... Талап етіп отыр, себебі ол жердің бәрі шөл, шөлейді, ол жерде су жоқ. Түсінті, бізде үш минут қалып деп ескертіп жатыр, сондықтан әрқайсыларыңызға мүмкін өте бір минуттан берейін. Қорытынды айтарларыңыз мысалы, дәуіріңізді. Айтайын дегенім, мен енді бір жағынан атамекен экспертімін, сол жағынан айтайын, центр агрокомпетенции дейміз, сол центр агрокомпетенции екі жыл бойы осы оқу жағынан фермерлерді оқытып жатыр, 25 саламен. Растениеводство мен животноводство екі жағынан. Осы жұмыс өте фермерлер айтып отыр, өте қатты фермерлердің сауатын көтерді. Түсінікті. Сіздердің алдағы жоспарларыңыз. Мен бір нәрсе айта кетейінші, қашан біздің супермаркеттерде айвалар толып тұратын болады? Құда қаласы осы жылдан бастап, бізде енді жыл сайын объем производства көбейіп жатыр ғой енді. Нұржан Бауыржанұлы айтты, мына жерде бүгінгі бизнес орнының да үлкен бір жетістігі, жаңағы электронды торговый площадка құрылайын деп жатырмыз. Сонда біз мына делдалдарсыз тікелей, қазір бізде сондай лозунг «От нашего стола к вашему», «От нашего сада к вашему столу» напрямиком деген сондай лозунг біздің баудан, сіздің дастарханыңызға дейін тікелей. Сонда біз қазір енді интернет дастапқа жасап атырмыз, тағы да баса. Бірақ енді бүгін күнде әлде де мына делдалдар өздерінің күшіне мініп алған. Бағасын қойып тастайды. Одан төмен түскісі келмейді, өзінің жылы орнын бергісі келмейді. Соған байланысты, мысалға, мені картошкілеріңіз кезінде 300 теңгеге дейін көтеріп кетті бағасы. Оған өкімет тарапынан стабилизационды фондтар бар ғой, соларға қазір, мысалға, 50 теңгеден полиядан беріліп жатыр. Солардың бәрін реттейтін бір заң керек. Субсидия деген бағаны төмендету үшін берілді ме, әлде не үшін берілді? Жоқ, субсидия деген, мысалға, бізде осыдан бір 5-10 жыл бұрын сөрелерімізде вообще өзіміздің қазақстандық товар болмайтын еді. А қазір, Құдайға шүкір, осы өкіметтің қолдауының арқасында біз өте көп бауларды егіп жатырмыз. Түсінікті. Сіздің соң, мысалы, енді қазір бізде ауыл шаруашылығында істеп отырған азаматтар естіп отыр деп ойлаймын, соғықтан бір жаңалығыңыз бар ма айтары мүмкін? Мүмкін бір өзгеше бір форматтар құрастырып жатырсыздар ма? Көптен бері айтып отыр осы Қазагро холдинг арқылы беріп атқан несиелер қолжетімдіге арттыруға біз енді бүкіл әрекет жасап атқанымен бір жаңалықтардың ішінде осы кепілдік жөнінде өзгерістер. Әрине осы Қазагро гарант арқылы біз жаңағы жаппай жұмыспен қамту бағдарламасымен қазір бастап отырмыз. Ары қаратай соны енді арттырып, дамытып, осы кепілді басқа кредиттерге, займдарға, тараптарына распространять етуімізге талаптанып отырмыз. Түсінікті. Керемет енді, тек қана сәттілік тілейміз. Енді әр қайсыларыңызға негіз жеке-жеке эфир беретін деген, өйткені негізгі маңыз тақырыптар, әлде сіздерді осы студияда күтетін боламын, тақырып өте маңызды, бұл ауыл шаруашылығы алдағы уақытта біздің экономикалық драйверіміз болу керек. Құрметті көрермен, бүгін біздің талқылаған тақырыбымыз өте маңызды тақырыптың бірі, бұл Агроинвест форум өтті бүгін, және сол Агроинвест форумда бұдан былай Қазақстанға ауыл шаруашылығына инвестициялық тартулар және сыртқа экспортқа тауарлар шығару. Дүйсенбіге дейін сәттілік, бізбен бірге болсын.